Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ киносының атасы. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық мәтіндерге сүйеніп, монолог және диалог құрасыз. Сөз әдебі мен сөйлеу этикеті формаларын орынды қолданасыз. Олай болса, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге тоқталайық. Суреткер. Өнер саласында шығармашылықпен айналысатын суреттеу, бейнелеу шебері. Сомдау. Образға ену. Өркендеу. Жан жақты өсу, даму, көркею. Құлдырау. Жағдайы нашарлау, төмендеу. Оқушылар, келесі экрандағы суретке назар аударайық. Берілген суреттердің бүгінгі сабаққа қандай қатысы болуы мүмкін? Оқушылар сурет арқылы Шәкен Айманов, қазақ фильмі, кино деген түсінік қалыптасты деп ойлаймын. Олай болса, келесі ой-түрткіге назар аударыңыздар. Қазақ киносының атасы кім деп айтар едіңіз? Қазақ фильм киностудиясы туралы не білесіз? Қазақ фильм киностудиясы түсірген қандай фильмдерді көрдіңіз? Оқушылар, бұл сұрақтарға сабақ барысында толық жауап алатын боласыздар. Олай болса, Қазақ киностудиясының атасы Шәкен Айманов туралы тоқталып өтейік. Шәкен Айманов – аса дарынды суреткер, актер, режиссер. 1914 жылы 15 ақпанда қазіргі Павлодар облысының Баянауыл ауданында дүниеге келді. Өмірінің 20 жылын Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ драма театрының сахнасында актер, режиссерлікке арнаса, қалған өмірін Қазақ киносын қалыптасып, даму, өркендеу саласына арнады. 1953-1970 жылы Қазақ фильм студиясының көркемдік жағын басқарып, Қазақ кино өнерінің өркендеуіне үлкен үлес қосты. Махаббат туралы аңыз. Алдар көсе, Атамекен, Найзатас баурайында, біздің сүйікті дәрігер, Тақиялы періште, Атаманның ақыры фильмдері Айманов шығармашылығының биік шыңы. Операторда, суретші де, сазгерде сөз жоқ талантты болуға тиіс. Тіпті администратор мен пиротехникте ерекше дарынды болса деймін. Дегенмен фильмнің жетістікке жетуіне де, құлдырауына да кінәлі адам – режиссер, дейді Шәкен Айманов. Шәкен Айманов ерекше дарын иесі болмаса, тамаша фильмдер өмірге келмеседі. Кино алаңында дана да, бала да бола білген дара таланттың құдіретінің арқасында мәңгі өлмейтін туындылар дүниеге келді. Ол шын мәнінде аса дарынды суреткер еді. Ол режиссер ғана бола білген жоқ. Ол әрбір дүниеге келген кинотуындысының төл әкесі еді. Олай болса, оқушылар, тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма – сөздер мен сөз тіркестерін мағынасына қарай сәйкестендіріңіз. Кино, өнер, театр, өз ісінің, тұңғыш, нұсқалары – иесі, өнері, режиссер, шебері, тарланы. Оқушылар, тапсырманы барлығымыз орындауға тырысайық.
Жауаптарыңыз дайын ба? Олай болса, біздің нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Кино тарланы, өнер иесі, театр өнері, өз ісінің шебері, тұңғыш режиссер. Оқушылар, бұл сөздерді бірнеше рет қайталап, есте сақтаңыздар. Олай болса, келесі тапсырманы орындамас бұрын диалог және монологтың ережесін есімізге түсіріп алайық. Диалог. Екі немесе бірнеше адамның кезектесіп сөйлесуі арқылы пікір алмасатын ауызекі сөйлеу формасы. Диалогте сұрақ қою арқылы сұхбаттасушы өзі күткен мәліметті алалады. Мысалы, егер өзіне берілген мағлұма толық болмаса, қарсы сұрақ қою арқылы күткен жауабын толықтырады. Монолог – кейіпкердің көпшілікке қарата, немесе өзіне арнап айтқан сөзі, толғанысы, өсиет, уағызы. Сөз өнерінде жиі қолданылатын монолог кейіпкердің ішкі жай-күйін, сырт ортаның өзіне әсер еткен жағдайына байланысты туған толғаныс тебіренісін бейнелеу мақсатында қолданылады. Оқушылар, олай болса, тапсырмаларды орындайық. Берілген мәтін бойынша диалог құрастырыңыз. Мәтінге мұқият назар аударыңыздар. Шәкен Кенжетайұлы Айманов – қазақтың әйгілі актері, тұңғыш кинорежиссер. 1932 жылы Шәкен Аймановты Алматыдағы Қазақ драма театрына шақырады. Ол 1933 жылы жұмысқа қабылданады. Ол алғашында бір қатар рөлдерді ойнайды. Көп ұзамай классикалық пьесалар бойынша қойылған спектакльдерде басты рөлдерді шебер сомдап, көпшіліктің ықыласына бөленеді. Шәкен кейіпкердің жан дүниесін шебер ашатын актер. Қазақтың болмысын, салт-дәстүрін, тұрмыс тіршілігін кино арқылы барша әлемге паш етті. Шәкен Аймановтың туған күнін барша халық қазақ киносының туған күні деп қабылдайды. Себебі Шәкен қазақ киносының атасы. Оқушылар, тапсырманы барлығымыз орындайық. Жауаптарыңыз дайын ба? Олай болса, өздеріңіздің құрастырған диалогтарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Сәлеметсіз бе? Қазақтың тұңғыш режиссері туралы білесіз бе? Иә, әрине білемін. Қазақтың кино өнерінің қалыптасуына жол ашқан суреткер, ойшыл режиссер Шәкен Айманов. Неге Шәкен Аймановты қазақ киносының атасы деп атайды? Себебі ол қазақтың болмысын, салт-дәстүрін, тұрмыс тіршілігін кино арқылы барша әлемге паш етті. Шәкен Аймановтың туған күнін барша халық қазақ киносының туған күні деп қабылдайды. Рахмет, сізден қазақтың әйгілі актері туралы біраз ақпарат алдым. Сау болыңыз. Жарайсыздар, оқушылар, сіздердің де құрастырған диалогтарыңыз бұдан да жақсы болғанына сенімдімін. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Соңғы рет қандай отандық фильмді көрдіңіз? Фильмнен алған әсеріңізді монолог ретінде дайындаңыз. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба?
Олай болса, құрастырған монологтарыңызды біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жақында кинотеатрдан тарихи тақырыпта көрсетілген отандық фильмді көрдім. Фильм арқылы туған жерге деген махаббатым оянып, тарихты оқуға құлшынысым артты. Онда қоғамдағы маңызды мәселелер көтеріліп, көрерменге ой салады екен. Менің ойымша, кино бүкіл қоғамды жаппай қамти алатын, сол арқылы адам баласының көңіл күйіне, санасына зор ықпал ете алатын өнер түрі. Оқушылар, олай болса, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Берілген мәтіннің диалог не монолог екенін дәлелдеңіз. Арман, сен нені ұнатасың? Кино көргенді жақсы көремін. Отандық киноны ұнатамын. Аптасына бір рет кинотеатрға барған дұрыс деп ойлаймын. Әсіресе, тарихи тақырыптағы кинолар ұнайды. Қазіргі уақытта кино мәдениеттің, экономиканың, өнеркәсіптің маңызды саласы ретінде танылып жүр. Тапсырманы барлықтарыңыз орындауға тырысыңыздар. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Олай болса, дұрыс нұсқасына назар аударыңыздар. Жауабы ережеге сәйкес диалог. Олай болса, оқушылар, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Сөз әдебі мен сөйлеу этикеті формаларын орынды қолданып, Шәкен қазақ киносының атасы деген пікірді төрт сөйлеммен дәлелдеңіз. Жауаптарыңыз дайын ба? Оқушылар, бүгінгі алған ақпараттарды қолдана отырып, Шәкен қазақ киносының атасы деген пікірді оңай дәлелдей алдыңыздар деген ойдамыз. Олай болса, дұрыс нұсқамен өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Бірінші сөйлем, менің ойымша Шәкен қазақ киносының атасы, қазақтың әйгілі актері, суреткер, режиссер. Екінші сөйлем, себебі өмірін қазақ киносын қалыптасып, даму өркендеу саласына арнады. Үшінші сөйлем, оның махаббат туралы аңыз, алдар көсе, ата мекен, найзатас баурайында, біздің сүйікті дәрігер, тақиялы періште, атаманның ақыры атты атақты фильмдері бар. Төртінші сөйлем, осыған байланысты мен Шәкен Аймановты қазақтың сахна өнері мен кино өнерінің қалыптасып, дамуына жол ашқан дарын иесі деп білемін. Жарайсыздар оқушылар, бұл тапсырманы барлықтарыңызда орындады деген ойдамын. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта ғылыми көпшілік және публицистикалық мәтіндерге сүйеніп, монолог және диалог құрдыңыз. Сөз әдебі мен сөйлеу этикеті формаларын орынды қолдандыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды, келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар!